Украинада әскери омбудсмен деген жаңа қызмет пайда болды, жаңа институт деп атайық. Не үшін, не мақсатпен және соғыстың 4 жылында бұл әскери омбудсмен қандай қызмет атқарады? Херсон және Николаев өңіріне Анджелина Джоли келді. Оның күзетшісін жаңағы әскерлер ұстап алып, бірқатар қызықты оқиға орын алды. Бүгін бәрін айтып беремін сіздерге. Және осы соғыстың 4 жылында дейік, және соңғы 2 аптада Ресей тарапы, Америка тарапы ядролық қаруы, ядролық оқ дәрісі бар зымырандарды сынақтан өткіземіз деп бір-біріне осындай сес көрсетті. Жалпы әлем өте қазір сондай құбылып тұрған сәт. Бұны да бүгін талқылаймыз. Және Украинадағы Донецк өңіріндегі Покровск өңірінен, Покровск қаласынан Украина толығымен айырылды ма, Ресей тарапына өтті ме? Бүгін соңғы жаңалықтарды мен сіздерге айтып беремін. Сәлем достар, армысыз ағайын, менің есімім Аида Қыдырбай. Арнама қош келдіңіздер. Украина Ресей арасындағы соғысты талқылап жүрген Европадағы қазақ тілшісінің бірімін. Сондықтан арнама қолдау білдіріңіздер. Қазір ақпараттық соғыстың да кезеңі, біздің 5 қаруымыз түгел болу шарт. Ол үшін әрине өзіміздің ана тілімізде айтылған ақпаратты көбірек тыңдауға кеңес беремін. Соның бірі менің арнам. Комментарий жазыңыздар. Лайк, дизлайк мен үшін бәрі маңызды. YouTube-тың алгоритмі бойынша осы шығарылымды көріп отырып жаңағы жазылсаңыздар, коммент жазсаңыздар, бұл ары қарай ақпараттың таралуына мол септігін тигізеді. Сонымен, олай болса, кеттік, жаңалықтарды айтып беруге сіздерге тырысамын. Әсіресе соңғы аптада болған. Ол енді әрине әскери омбудсмен Украинада пайда болды. Бұл қазір өте талқыланып жатқан тақырыптардың бірі. Соғыстың 4 жылында бұл әскери омбудсмен қандай қызмет атқарады? Украинаның әскери сапасын жақсарту үшін не үшін қажет? Және оған Зеленский осы жылдың 19 қыркүйегінде қол қойған еді. Бірақ бұл жаңа институт, азаматтық жаңағы бақылау институты деп айтамыз. Бұл өте жас сала, енді құрылып жатыр. Өңірлерде, қалаларда әлі штаб пәтері жоқ. Бірақ жаңағы жыл сайын президент тағайындап, соған толығымен есеп беріп отыратын әскери омбудсмен осы жақында ғана тағайындалды, әйел адам. Бұл өте қажет, әсіресе әскерлердің әскери сапаны арттыру үшін, өйткені құқық қорғаулар, құқықтары бұзылып жатады әскерлердің көбінесе. Мысалы, менің бір досым әскер адам, қаншама осы соғыстың 4 жылында үйіне бара алмай, отпускада еңбек демалысына шыға алмай, өте қатты сондай зардап шекті. Өйткені пара беру керек болды, не болмаса біреудің жақыны болу керек болды. Еңбек демалысына шығу үшін әрине соғыс деген 1 жыл емес, 2 жыл емес, 4 жылға ұзағаннан кейін әскерлерде адам, олардың да бала шағасы бар, оларда біреудің ұлы, біреудің күйеуі, біреудің ағасы дегендей. Сондықтан бұл кісілерде әрине еңбек демалысына, қарапайым бір ғана мысалды айтып отырмын, олар еңбек демалысына шыққысы келеді. Сондықтан да жаңағы олардың құқықтары көбінесе тапталып жатады. Әрине бұл тек қана Украинада ғана емес, енді Ресейде де көп құқық таптаушылық бар, бірақ мен Ресейде тұрмағаннан кейін, ол жерде болмағаннан кейін, мен мына жерде әскердің құқығы бұзылып жатыр деп айта алмаймын. Өзім енді Украинада 10 жылдан бері жаңалық жазамын сол жерден. Украинамен менің өмірім тығыз байланысты. Әсіресе соғыс басталғанда да осы YouTube арнамды жүргізудегі мақсатымда өзімнің көзіммен көрген, қолмен ұстаған дүниелерді сіздерге жеткізім келетін. Сондықтан айтып отырғаным, құқық бұзушылық бәрібір де бар. Қанша демократиялық ел болғанымен де, қанша әскерлермен жаңағы Залужный кезінде де олар өте қатты тығыз араласты. Тіпті қарапайым әскерлердің өзінде де Залужныйдың жаңағы телефоны болды. Оларға звондап, өзінің мәселесін тіке айта алатын жағдай болған. Қазір соғыстың 4 жылында әрине жағдай күрделенді. Сондықтан көптеген әскерлердің жаңағы әскери реформа қажет, әскерлердің құқығын таптамауымыз керек, әскерлердің жаңағы психикалық дүниесімен жұмыс жасау керек деген мәселе үнемі Украина қоғамы қозғап отырады. Әскери омбудсмен енді бұдан былай жаңағы өңірлердегі
әскерлердің құқығы бұзылып жатса, олар жаңағы мен айтқан қарапайым мысал еңбек демалысына шыға алмай, бұл енді өте қарапайым мысал, бірақ әскерлердің жаңағы түрлі зорлық зомбылық көруі мүмкін, не болмаса айлығын ала алмай жүрген болуы мүмкін, не болмаса денсаулығына үлкен жаңағы емдей алмай жүруі мүмкін. Осындай мәселелердің бәрімен енді Украинадағы әскери омбудсмен айналысатын болады. Сонымен осы аптада Анджелина Джоли келді Украинаға. Украина болғанда Херсон өңіріне және Николаев өңіріне айтпай келді ешкімге, өйткені түрлі жаңағы провокация орын алуы мүмкін еді, бірақ бір қызықты жағдай орын алды. Әрине Украинаға келген кезде жаңағы осындай қиын, күрделі жаңағы аймаққа бара жатқанда әр жаңағы пост сайын көлік тексеріледі. Ол менің басымнан да өткен. Менің кітабымда да жазам, Украина 8 жылға созылған сапар. Яғни бекеттерден бекетке өтесің, көлігіңді тексереді, құжатыңды тексереді, көлігің терезесін ашасың, багажнигін ашасың деген сияқты әр жаңағы бекеттен тексеруден өтесің. Джолиді да енді зыр етіп өте салмайды. Ол да бекеттен бекетке тексеруден өткен мен сияқты. Мен кітабымда да тағы жазам. Қызық болса алып оқыңыздар. Каспий дүкенінде бар. Сонымен жаңағы бір кезекті бекетте Джолидің күзетшісі әрине Украина азаматы Дмитро деген. Соның құжаты ол резервист болып шыққан, яғни әскерге шақырылған кезде келетін, бірақ дәл қазір әскерде жүрмеген, бірақ жаңағы оның аты жөні ТЦК дейді, мобилизацияға тартуға және әскерлерді қарапайым азаматтарды әскерге апаратын қызмет. Ол қызметті қазір Украинада бәрі қорқат деп айтуға болады. Енді қорқат демейсің, бірақ әрине ТЦК-ны көрген кезде, яғни қара машина, егерде сенің құжатыңды тексеріп әскерге жарамды болсаң, әскерден қашып жүрсең, сол қара машинаға алып кетеді деп сондай сыбыс бар. Оны өзімнің көзіммен де көргем. Күштеп алып кетпейді әрине, бірақ егер сен тізімде болсаң, әскерге жарамды болсаң, әскерге жаңағы шақырту сол жерден бірден алып, тіпті бірден үйіңе барып, заттарыңды жинап, кетіп қалуың да мүмкін. Сондықтан жаңағы Анджелина Джолидің Дмитро деген қасында еріп жүрген күзетшісі осындай тексеруден өтпей, жаңағы құжаттары дұрыс келмей, бір қатар осындай уақытта алған екен. Содан кейін Джоли сол жерге жаңағы кіріп, күзетшісін құтқарып алғандай болған, бірақ енді құтқарып алатын дүние емес. Сол шынымен де жаңағы бел омыртқасында зақымы бар, сондықтан да әскерге бармай жүрген азамат екені анықталған. Әрине бұл прессада үлкен, әсіресе Украин прессасында, Украин баспасөзінде өте жазылды, мемдар да, қанша түрлі күлкілі жағдайлар да болды, бірақ дегенмен де күлетін жағдай емес. Анджелина Джолидің айтпай келген себебі ешкімге. Әрине оны билік білді, бірақ бақ білген жоқ. Бір жағынан жаңағы жер төлені көріп, және балалармен, тұрғындармен араласып, олардың қалдарын сұрап, осындай игі мақсатта, гуманитарлық мақсатта келген Анджелина Джоли сапары аяқталды Украинада, бірақ дей тұрғанмен де осындай бір жағдайлар, келеңсіз жағдайлардың орын алғаны мәлім. Бұл да бір жағынан қаншама, мысалы, атағың жер жарған актриса болса да, қасыңда мысалы Украина азаматы болса, ол мысалы әскерден қашып жүрсе, міндетті түрде ол тексеріледі деген сөз. Сіздер қалай ойлайсыздар? Сіздер осыны оқыдыңыздар ма? Анджелина Джолидің жаңағы Херсон өңіріне келгенін білесіздер ме? Комментарийда жазыңыздар. Мен оқимын, барлық комментарийлерде жауап беруге тырысамын. Сонымен Ресей ядролық қаруы, жаңағы ядролық оқ дәрісі бар деп айтайық. Өйткені ядролық қаруды сынақтан өткізген кезде ол білмей қалатын, көрмей қалатын дүние емес. Радиация деген бар. Халықаралық жаңағы әлем бақылап отырған өте нәзік мәселе. Сол мәселе қайтадан қазір көтеріле бастады. Путиннің өзі бірнеше рет біз мысалы ядролық зымырандарды қайтадан сынақтан өткіземіз деп айта қалуы бар еді.
Трамп бірден жауап берді. Трамп ол сіздерге Барак Обама емес, соның жауабы өте қатты болады. Америка тіпті сынақты жасап үлгерді, әрине ядролық оқ қаруынсыз, бірақ оның сынақтары өте мықты. Қазір Трамппен ойнауға, Трамппен қалжыңдасуға болмайды, ол өте сондай эмоционалды адам. Ол бірден мысалы жауап берді. Сол жауаптан кейін Песков жаңағы сөзінен жалтарып, басқа мемлекеттер ядролық қаруды сынақтан өткізетін болса, біз де өткіземіз. Жалпы айта кететінім, Украина Ресей арасындағы соғыс басталғаннан бері Ресей тарапы ядролық қарумен үркітіп келе жатыр әлемді. Қаншама рет жаңағы біздің ядролық қаруымыз бар деп сес көрсетіп Украина тарапына қарай айтылды, бірақ әлем бұл тақырыпты, бұл саланы өте мұқият байқап отыр. Сондықтан ондай қоқан-лоққы жүрмейтін кезең, дей тұрғанмен де бұл тақырыптың көтеріле бастағаны өте өкінішті. Және әлемдік жаңалықтан бір-екі ауыз сөз, Нью-Йорктың әкімі болып мұсылман адам тағайындалды. Жалпы қазір Европада жүргеннен кейін мен сіздерге айта кетейін, мигранттардан ба, әлде әрине мигранттардың көбісі мұсылмандар. Қазір Европада да өте көп мұсылман қауымының шоғырланғанын байқаймын. Және бұл жағдай міне көріп отырсыздар, Америкада да байқалады. Нью-Йорктың әкімі мұсылман. Бұл әрине жағдайдың қалай өзгеріп отырған байқайды. Бәрібір әлемде мұсылмандар қауымы қандай да бір жетістікке жеткені байқалады. Ары қарай көреміз, қандай қызмет атқарады, тағы талқылайтын боламыз. Және Украинаға қайта оралатын болсақ, Покровск қаласы үшін соғыс әлі де жалғасуда. Әрине ресейлік пропагандалық бақ құралдары бұл қаланы қайтарып алдық деген жаңалықтарды үст-үстіне жазып жатыр, бірақ нақты фактімен дәлелденген ақпарат әлі жоқ. Мысалы, олар келе салып қалаға кірген кезде жаңа Ресейдің тулары ілінеді, не болмаса әскерлері тойлағандай болады, күл талқаны шыққан қаланың жаңа келбетін көрсетіп, бұл Ресей бұл қаланы өзіне қайтарып алды, босатып алды, фашистерден, нацистерден босатып алды деп жарияға жар салуы тиіс еді. Бірақ ондай қазір видеолар жоқ, сондықтан қала үшін шайқас әлі де жүріп жатыр. Бейресми ақпарат бойынша осы қаланы басып алу үшін Ресей күніне жүздеген әскерінен айырылып жатыр деген ақпарат бар. Бірақ бұл да дәлелденбеген бейресми мәлімет. Қазір соғыс болып жатқаннан кейін шынымен де қанша әскердің жер жастанып жатқаны өкінішке қарай белгісіз. Сіздердің тараптарыңыздан онда комментарий күтем. Келесі аптада кездескенше.